Қарағанды облысы Бұқар Жырау ауданы Үлгі ауылы маңындағы Қарақойтас қорымынан қола, ерте темір дәуірлеріне және түрік кезеңіне жататын тарихи құнды жәдігерлер табылды. Облыстық тарихи өлкетану музейі өкілдеріне көне зираттан суырлар шығарып тастаған әлдеқандай заттар шашылып жатқаны жөнінде жергілікті малшылар хабар берген. Ізінше жазғы далалық барлау жұмыстары аясында зерттеуге археологиялық топ жіберіліп, олар олжалы оралды. Барлығы үш қорған зерттеліп, олардан алтын сырғаның салпыншағы, қыш ыдыстардың сынықтары, ат әбзелдерінің қапсырмалары мен әшекейлері, ойымшықталған сүйек бұйымдар мен тас бойтұмарлар қазылып алынды. Біздің дәуірімізге дейінгі 9-10 ғасырларға және біздің дәуірдегі 7-8 ғасырларға тиесілі жәдігерлер қазір мәдени мұра есебінде мемлекеттік қорғауға алынған. Келер жылдары Қарақойтас қорымы кешенді зерттеу жоспарына кіруі әбден мүмкін дейді мұражай қызметкерлері. Орталық ғасырлық түрік кезеңіне жататын дүниелер бұл біздің жаңағы тарихымызға жаңа биіктер болып қосылады деген үміттеміз. Сонымен қатар бұл табылған дүниелер ғылыми әдебиеттерде жарық көреді. Сонымен қатар химиялық сараптамалар жасалып, әлде болсын жаңағы датасы анықтала түседі деген ойдамыз.